Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің Ақжайық телеарнасындағы тікелей эфирдегі брифингімізді бастаймыз. Добрый день, дорогие телезрители. Начинаем наш брифинг в прямом эфире региональной службы коммуникации Западно-Казахстанской области на телеканале Ақжайық. Бүгінгі брифингіміздің тақырыбы қала күні 2021 мерекесіне орай өткізілетін іс-шаралар туралы өтетін болады. Алаңымыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Спикерлеріміз Ерлан Ерсайнұлы Галиев, Орал қаласы әкімінің орынбасары. Серік Ерболатұлы Қайрылиев, Орал қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы. Қош келдіңіздер, Ерлан Ерсайнұлы, сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары. Баршамызға белгілі, бүгінгі таңда қала күн мерекесін атап өту бұл үлкен дәстүрге айналды. Биылғы жылда қала күні мерекесін тойлау барысында мәдени көпшілік және әртүрлі спорттық шараларды ұйымдастыру жоспарлануда. Шаралардың негізгі бөлігі эпидемиологиялық жағдайға сәйкес онлайн және офлайн форматтарда ұйымдастырылатын болады. Өздеріңізге белгілі, өткен жылғы карантиндік шараларға байланысты, елде қалыптасқан ахуалға байланысты барлық шаралардың барлығы да онлайн форматта өткізілген болатын. Добрый день, уважаемые горожане! Празднование Дня города в настоящий момент стало традиционным. В текущем году также с 10 сентября по 20 сентября запланированы культурно-массовые спортивные мероприятия в ходе празднования Дня города. Всем известно, что в прошлом году в связи с эпидемиологической ситуацией, возникшей в стране, а также в нашем городе, все мероприятия были проведены в онлайн-формате. Также в текущем году у нас мероприятия запланированы как в онлайн-формате, так же и на офлайн-формате. Ну, на сегодняшний день была выбрана специальная своя символика нашего города. Қаламыздың осы өзінің қала күніне арналған өзінің ерекше бір символы қазіргі уақытта логотипі белгіленді. Бұл логотип көгілдір ашық, жасыл және ақ түстерден тұрады. Былай айтсақ, мысалға егер көрермендерге көрінетін болса, түрлі түсті жаңағы оның түрлі түстері қаланың әртүрлі түсінен белгілейді. Көгілдір түс қаламын айнала өтетін жайық және шаған дерку өзендерін белгілесе, мөлдірлік пен тіршілік нәрінің нышаны болып табылады. Ашық жасыл түс қаланың табиғи ресурстарын, жасыл желектері мен ормандарын білдіреді. Гүлденіп көркейген берекелі өмірдің нышаны. Ақ түсті стелла қаланың символына айналған танымал көрікті жерлердің бірі. Биіктіктің, рухтың, өрлеудің, дамудың нышаны болып табылады. Көк және жасыл түстер тоғысуы бұл біздің қаламыз орналасқан Европа және Азия өркениеттерінің тоғысқан түсі екенін белгілейді. Сонымен қатар осы мерекелік логотиптер әртүрлі біздің қаладағы безендік үлдерде арнайы арналған осы мерекеге арналған маскалар тігілдіген. Бұл маскалардың бәрінің қорапшаларының ішінде міндетті түрде мынандай шағын ақпараттар бар. Біздің қонақтарымызға арналған бұл ақпараттардың ішінде қаламыздағы енді өзіңізге белгілі қара біздің Орал қаласы тарихи көне ғимараттарға өте бай өлке, бай қала. Оны келген біздің қонақтарымыз танып білуге қажетті. Сондықтан да әрбір масканың ішінде, жаңа бетперденің ішінде міндетті түрде мынандай ақпараттар жасақталған. Значит, праздничный логотип Дня города изображен в формате листа голубого зеленого цвета и белого цвета. Цветовое содержание отражение всех сторон нашего города. Голубой цвет символизирует реки, которые протекают по границам нашего города, река Урал, Чаган, Деркул. Ярко-зеленый цвет символизирует природные ресурсы нашего города, пышные зеленые леса. Как мы все знаем, что Уральск он является в Казахстане зеленым городом. Символ процветающей благодатной жизни. Белая стела – одна из самых популярных достопримечательностей нашего города, ставшая символом нашего города, символ высоты, духа, подъема и развития. Сочетание синего-зеленых цветов символизирует уникальность, которую выбрала в себя цивилизация Европы и Азии. Национальный орнамент является символом древней истории, основания города и уходит корнями глубоко, вглубь веков.
А также вот на каждой маске в пакете приложена такая вот информация, как мы знаем, что наш Уральск, он отличается от других городов нашей страны тем, что здесь очень много исторических зданий, и здесь для наших гостей будет специальное вот изображение исторического здания, а также его описание, их истории. Значит, мы уже говорили, что наши мероприятия будут проходить с 10 по 20 число. В рамках празднования Дня города у нас его будет открывать, значит, фестиваль современного танца, который будет проходить 10-11 числа на территории городского парка. Енді одан кейін, жаңағы өзіңіз көріп отқандай, біздің қала күніне арналған мерекелерді тойлауды ең алдымен біздің жастарымыз өздерін қолына алып отыр. Жаңа атап өткен қалалық саябақта ең алдыменен би фестивалі өтетін болса, одан кейін мен ауылдың баласы атты қазақша КВН оздырылады. Бұл бүгінгі басталған шара емес, осыған дейін жаз айларының бәрінде Батыс Қазақстан облысының әртүрлі аудандарында өткізіліп келген болатын. Енді міне соның соңғы туры қаламызда өткізуді жоспарлап отырмыз. Значит, Лига КВН «Мен ауылдың баласы» будут организованы в Доме культуры молодежи, находящейся по улице Карбышева. Значит, данное мероприятие, оно было начато не сегодня. Мы его проводили во всех районах Западно-Казахстанской области в течение лета, а именно вот финальную игру мы планируем провести 10-11 сентября в Доме культуры молодежи. Одан кейін менің сүйікті қалам атты фото және бейнероликтер челленджі. Бұл әлеуметтік желілерде осыған дейін бір ай бұрын жарияланған болатын. Қаламыздың көрікті келбетін суретке немесе видеоға түсіріп, менің қалам 2021 хэштегімен Орал жастар әлеуметтік парақшасын белгілеу қажет еді. Енді қазіргі уақытта бұл жерде әртүрлі біздер жастарымыздың белсенділігін көріп жатырмыз, оған өте ризамыз. Конкурс аяқталғаннан кейін қала күнін мерекелеу шеңберінде бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Значит, челлендж фото и видеоролик «Мой любимый город» был опубликован в социальных сетях. Значит, задача была такая, что необходимо сфотографировать или снять на видео достопримечательность нашего города, отметить хэштегом «Менкалам 2021» и социальную страницу «Урал жастары». Победители, снявшие лучшие фото или лучшие видео, будут поощряться ценными призами. Следующее мероприятие, которое мы запланировали, значит, біздің қаламыздың тұрғындары бұған бірталай көздер үйренді. Өзіміздің қаламызда әртүрлі шеберлердің осы қаланың аймағында тұратындарын білеміз. Біздер оларға осы жаз бойы қала әкімдігіменен Арбатта, Дина Нұрпейісова атында көшенің бойында арнайы кежелер тігіп, сол жерлерде өздерінің қол өнер туындыларын халыққа таныстыру мүмкіндігі жаз бойы әрбір жексенбі-сенбі сайын сол жерге келіп, сондай мүмкіндік берілген болатын. Қазіргі уақытта оны біздер қала күні шеңберінде өте кең ауқымды форматта өткізіміз келіп жатыр. Бұл да 10 күнге созылады, 10 күні оның салтанатты ашылуы 20 күніне дейін созылады. Бұл жерде біздің осы қаламыздағы өтіп жатқан шараға басқа біздің көршілес аумақтардан қонақтар келу жоспарланып отыр. Значит, проведение ярмарки ремесел и цветов, это тоже одно из традиционных мероприятий. Наши горожане уже в течение лета привыкли видеть наших ремесленников на нашем Арбате. Значит, им была предоставлена возможность, чтобы они могли на всеобщее обозрение вынести творение своего искусства. На сегодняшний день интерес проявили из наших соседних регионов ремесленники, а также вот недавно к нам на связь вышли и ремесленники Республики Киргизстан, и Российской Федерации. Но мы надеемся, что они тоже будут участвовать на нашей ярмарке ремесленников и порадуют наших горожан. Келесе бұл 11-ші қыркүйек күні Салтанат сарайында өткізілетін сән көрсетілімі. Шараға біздің Өзбекстан Республикасынан, Алматы, Ақтөбе, Ақтау қалаларынан
9 дизайнер, 10 модель, келіп, қатысу жоспарланы отыр. Значит, 11 сентября во дворце торжества мы планируем показ мод. Я думаю, что это тоже станет одним из сюрпризов. Почему? Потому что на сегодняшний день уже проявили желание участвовать на этой грандиозном мероприятии дизайнеры наших соседних республик, а также более 60 моделей. Мы думаем в рамках данного мероприятия еще провести выставку продаж рисунков, картин и даже подделок прикладного искусства наших детей, с особенных детей, с ограниченными возможностями. И в ходе аукциона поступившие средства пойдут именно на фонд поддержки именно детей с ограниченными возможностями. Я думаю, что это тоже будет одна из таких мероприятий, которая принесет свою пользу. Енді одан бөлек жаңа біздер енді балдарымыз туралы айтып жатқан болсақ, осы біздерде биылғы жылы балалар күнінде біздің қаламыздың балалары біздер үшін үлкен бір сыйлық жасады. Бұл жерде біздер оқушылар сарайында біздің мектеп оқушыларының қолдарынан жасалған Орал қаласы кеше, бүгін, ертең деген әртүрлі олардың қиялдарына шыққан біздің Оралымызда, Орал қаласында салыну керек ғимараттарды көрген болатынбыз. Міне осыны енді біздер қала тұрғындарының жаңа назарына ұсынғымыз келіп отыр. Оқушылар сарайында бұл да бір апта бойы сол жерде үлкен көрме болады. Әртүрлі қаламыздың әртүрлі мектептерінен оқушылар арнайы сол жерге барып көріп тамашалауға мүмкіндік туады. Значит, 1 июня на День защиты детей учащиеся наших школ подарили нам такую радость, что они показали макеты «Уральск вчера», «Уральск сегодня» и «Уральск будущего». Дети показали те макеты, макеты тех сооружений, которые они хотят в будущем видеть в нашем городе. Поэтому здесь будет нашим горожанам представлена такая возможность, чтобы тоже полюбоваться именно и восхититься фантазиями наших детей. Ну, а следующее мероприятие, это будет проведено на базе Казиту, состоится стендап-шоу среди молодежи. Ну, вы знаете, что сейчас это стало трендом среди молодежи, то есть где они будут проявлять свою импровизацию. Он екінші қыркүйек күні Казитуда стендап-шоу кеші өтеді. Бұл жерде біздің жаңағы жастарымыз өздерінің әртүрлі жағдайлардағы тапқырлықтарымен танылып көзге түсу жоспарлануда. Келесі өтетін біздің бір шарамыз, бұл өзіңізге белгілі, осы жаздың ішінде біздерде қарақат мектеп ашылды қаламызда екі жерден. Бүгінгі таңда ол жердегі біздің кішкентай өнерпаздарымыз жетістіктері ұланғайыр деп айтсақ та болады. Міне солармен бірлесіп біздің бүлдіршіндеріміз Хадиша Бүкеев атындағы Қазақ драма театрында қарақат мектебінің бүлдіршіндердің жаңағы қалаға сый тартуы болады. Оны да тамашалауға шақырамыз. Значит, в этом году у нас было в двух местах открыты школы «Карахат». Это именно музыкальная школа. На сегодня уже наши молодые таланты показывают очень высокие результаты, поэтому хотим тоже, чтобы наши дети порадовали наших горожан своим искусством, своим пением, игрой на разных инструментах, музыкальных инструментах. Қазақстан Республикасының 30 жылдығыменен қала күн мерекесін қарсаңда тағы бір өздірілатын біздің бір жастардың біздерді қуантып жүрген тағы бір шаралардың бірі бұл білімділер додасы. Білімділер додасы бұл жастардың өзінің тарапынан осыған дейін берген ұсыныстарыменен ұйымдастырып келген болатын. Жылдың басынан бері ұйымдастырып өткізілуде, өте үлкен қолдау табуда. Бұл жерде енді қала күніне байланысты болғасын қаланың тарихы, осы біздің өлкемізден шыққан әртүрлі ұлағатты азаматтардың өмірінің жаңағы деректері туралы сұрақтар қойылып, балалар, біздің балаларымыз өздерінің білімдерін ортаға салады. Значит, одна из хороших таких мероприятий, которые взяла свое начало еще в начале нашего текущего года, это проект «Білімділер додасы», значит, конкурс знатков. Это данный проект у нас транслируется по телеканалу «Ажайық».
взяло хорошее начало. Наши дети на сегодняшний день показывают очень хорошие знания. И я так думаю, что там... Та передача, которая будет посвящена именно празднованию города, здесь будут именно вопросы по истории нашего города, а также по величайшим людям, из жизни величайших людей, которые вышли из нашего региона. Келесі, енді Әсем Үлкем Ақжайық, композиторлар, ақындар және шығармашылық кештер. Енді бұл барлық мәдени көпшілік шаралар туралы қазір мен әріптесім сіздерге қосымша айтып өтетін болады. Мен бірнеше спорттық шараларға тоқталып өтейін. Біздерде бірнеше ересектер арасында волейбол ойыны, сонымен қатар биылғы жылы біздер Батыс Қазақстан облысы бойынша, сонымен қатар Қазақстанның ММА панкратион және ММА жекпе-жектері бойынша оның финалдық жекпе-жектерін осы қала күніне өткізіміз келіп отыр. Одан бөлек біздің 2004-2007 жыл аралығында дүниеге келген балалардың арасында ұлттық ойындар және жаңағы тай жарысынан ұлттық спорт түрлері оздырылатын болады. Ну, я так думаю, что о культурно-массовых мероприятиях вам сейчас подробно дополнит мой коллега. Я хочу вам рассказать именно о спортивных мероприятиях, которые планируются, посвященных Дню города. Значит, будут проходить игры по волейболу, а также мы хотим в этом году организовать как подарок тоже нашим горожанам. Это будет проходить финальные схватки, именно финальные бои по первенству Республики Казахстан, по ММА и панкратиону. А также будут организованы мероприятия среди юношей наших по разным видам национального спорта. Здесь же хочу отметить, что мы хотим, чтобы праздник Дня города почувствовал каждый гражданин нашей, каждый горожанин нашего города. Поэтому мероприятия будут проходить во всех регионах нашего города, то есть это будет и охвачен микрорайон Сартов, поселок Зачаганская, ПДП-2, поселок Деркул, микрорайон Жулдыз, всеми спортивными и культурно-массовыми мероприятиями. Особо хочу также ответить именно Жайық Бейк Фест. Это будет первый кинофестиваль краткометражных фильмов в нашем городе. Значит, да. Жайық Бейк Фест — это вело, пройдет мероприятие по велоспорту. Значит, оно будет посвящено также 30-летней независимости Республики Казахстан с участием жителей нашего города. Здесь же хочу отметить, что наша молодежь сейчас, разные неправительственные организации, они нам вышли с таким хорошим предложением, чтобы провести тематические субботники, то есть праздные дня города — это не только культурно-массовые спортивные мероприятия. Здесь же мы должны включить обязательно мероприятия по благотворительным мероприятиям с оказанием помощи одиноко проживающим нашим пожилым людям, а также людям с ограниченными возможностями. Поэтому волонтерами сейчас организовываются разные тематические субботники, где они будут помогать убирать во дворах одиноко проживающих наших пожилых людей. А также вот уже в эту субботу наши спортсмены изъявили желание провести субботники на побережье реки Урал. Сондықтан да осындай бағыттағы шараларымызды біздің қала тұрғындары одан әрі өздерінің тараптарынан қолдайды деген сенімдемін. Онымен қатар тағы бір шара туралы айтып өткім келіп отыр. Біздің қаланың ерекше бір өзінің брендіне айналып келе жатқан бұл тату көршілер байқаулары. Тату көршілер байқаулары — бұл бір аулада тұратын көршілер өздері аулаға шығып жаңағы әртүрлі спорттық ойындарды ұйымдастырып жүр. Бұл да бір біздің өскелең ұрпақты жақсылыққа, мына елін, қаласын сүюге, сонымен қатар достыққа үйретуге бағытталған үлкен бір шара деп ойлаймын. Биылғы жылы да біздің қала күніне арналған осы 4 кенттік және селолық округтарда тату көршілер жобасы аясында байқаулар одан әрі оздырылатын болады. Одан бөлек жаңа біздің в районе ЗАГСы будет именно организовано для наших пожилых людей, ну, также для наших горожан ретро-фотозона.
Я думаю, пусть это я до конца не буду рассказывать, что она будет из себя иметь в виду. То есть я думаю, что пусть это будет сюрпризом неким для наших горожан. Енді также мы хотим в этом году на основном нашем гала-концерте, который пройдет в ДК молодежи, отметить тех людей, которые проявили себя в разных отраслях нашей жизни. Это вот наши медицинские работники, которые, не покладая рук, уже второй год работают каждый день. И это будут и наши пожарники, которые своевременно среагировали и потушили те пожары, которые у нас возникли вот в связи с природными явлениями. Сондықтан да енді осы айтатыным, қысқаша, біздің шарларымыз туралы осы, енді ары қарата менің әріптесім жалғастырады деген ойдамын. Рахмет, келесі сөз кезегі Серік Ерболатұлы сізде. Қайырлы күн, құрметті көрермендер, жаңа қала әкімінің орынбасары Ерлан Ерсайдынұлы толықта айтып өтті. Енді мен мәдени көпшілік іс-шаралар бойынша толықтырып өтуге рұқсат етіңіздер. Орал 2021 сән көрсетілімі 11 қыркүйек күні Салтанат сарайында өткізілетін болады. Шараға Өзбекстан, Ақтөбе, Алматы, Ақтау қалаларынан бізге дизайнерлер, модельдер қатысатын болады. Биылғы жылы Батыс Қазақстан облысының дизайнерлер ассоциациясы құрылған болатын. Міне, сол дизайнерлер ассоциациясымен бірлесіп біздің мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі Орал қаласы әкімдігінің қолдауымен Орал 2021 сән көрсетілімін ұйымдастыратын болады. Келесі Қарақат өнер мектебінің концерті бойынша жаңа Ерлан Ерсайынұлы айтып өтті. Әсем өлке Мағжайық жергілікті композиторлар мен ақындардың әндерінен шығармашылық кеш бағдарлама өңірімізден шыққан ақындар және композиторлардың туындыларынан біздің жергілікті әншілеріміз танымал өнер жұлдыздарының қатысуымен ашық аспан астында Жайық өзен жағалауында өтетін болады. Ақжайық телеарнасынан тікелей эфирден көрермендерге тамашалауға мүмкіндік бар. Келесі Жайық сазы дәстүрлі өнер фестивалі. Бұл Жайық сазы фестивалін 5-ші жыл өткізгелі отырмыз. Бұл шараға да Атырау қаласынан танымал күйші Жәнібек Жәмеев және дәстүрлі әнші Берік Амантаев, Ақтөбе қаласынан Арайлы Ақтөбе фольклорлық ансамблі қатысады және өзіміздің жергілікті танымал өнер жұлдыздары қатысатын болады. Дәстүрлі әншілер мен күйшілер. Шараның мақсаты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын ілгерілету және ұлттық музыканы насихаттау, көнеден келе жатырған ұлттық аспаптарымызды дәріптеу болып табылады. Бұл фестивальде Ақжайық телеарнасынан тікелей эфирден тамашалауға мүмкіндік бар. Қала күн аясында өткізіліп келе жатырған бірегей жобаларымыздың бірі бұл Орал опера 2021 классикалық музыка кеші. Бұл кешке де біздің өңіріміздің танымал классикалық бағыттағы өнер жұлдыздары қатысады. Атап өтетін болсақ, ерен еңбегі үшін медалінің иегері Айбар Қайырханов, Эльмира Усаева, Ақсұлу Жұмалиева, Тарас Жауынбаев, Ақмарал Ахметова сияқты әншілеріміз қатысады және қалалық үрмелі аспаптар оркестрі, скрипкішілер ансамблі, вокалды аспаптар ансамбльдері өнер көрсететін болады. Орал опера классикалық музыка кешінде тікелей эфирден Ақжайық телеарнасынан тамашалауға мүмкіндік бар. Биылғы жылы қала күнінің шараларының ішінде қосылып отырған бірегей жобамыз бұл Жайық фильм фест, халықаралық қысқа метражды және деректі фильмдер кинофестивалі. Аталмыш фестиваль 16-17 қыркүйек күндері өткізілетін болады. Фестивальдің мақсаты дарынды авторларды, режиссерлар мен актерларды, операторларды, фильмдерді анықтау және танымал ету, қатысушылар арасында тәжірибе алмасу, Орал қаласының бай табиғаты мен тарихи ғимараттарын кино өнері арқылы әлемге таныту, кино өнерін дамыту үшін бірегей алаң құру болып табылады. Кинофестивальге қазіргі уақытта Қырғызстан, Армения, Әзірбайжан, Грузия, Тәжікстан, Франция, Беларусь елдерінен үміткерлер өтініштерін білдіріп отыр. Сонымен қатар өзіміздің жергілікті қазақстандық және біздің Батыс Қазақстан облысының кино режиссерлары өздерінің туындыларын қатыстыратын болады. Сонымен қатар өзіміздің кинофестиваль аясында режиссер Ерлан Нұрмұхамбетовтің
Танакрады фильмінің тұсаукесерін өткізу жоспарланып отыр. Басты рөлде Кан фестивалінің жүлдегері біздің өзіміздің танымал актриса Самал Еслямова фестивальдің арнайы қонағы ретінде қатысады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің бастамасымен ашылып жатқан «Жас толқын» республикалық кино журналының таныстырылымын өткізу жоспарлануда. Фестивальдің қазылар алқасымен таныстырып өтсем, қазақтың қыз жібегіне, қыз жібегі атанған Меруерт Өтекешова апамыз, «Анаға апарар жол» фильмінің басты рөлін сомдаған танымал актриса Алтынай Нөгербек, танымал әзілсіқақшы актер Нұрлан Қоянбаев, танымал кино оператор Қанатжан Мырзағалиев сынды кино өнерінің майталмандар және Ақжайық телеарнасының директоры Асланбек Құбашев ағаларымыз фестивальге қазылық ететін болады. Жақын арада бұл Жайық фильм фестивалі бойынша бөлек брифинг өткізіп, толығырақ ақпаратты жеткізетін боламыз. Осы фестивальмен бірге Жайықтың ұлы тұлғалар атты суретшілер көрмесі Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының залында ұйымдастырылады. Бұл көрмеге Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университеті, Жаханча Досмұхамедов атындағы педагогикалық колледжінің, Құрманғазы атындағы Саз колледжінің бейнелеу өнері факультетінің студенттері қатысып, өңірімізден шыққан танымал тұлғалардың портреттерінен көрме ұйымдастырылатын болады. Келесі енді біздің қала күнінің негізгі шарасы, бұл гала-концерті, Туған қалам Орал атты концерт Жастар мәдениет үйінің залында өткізілетін болады. Гала-концерт қалалық үздік өнер ұжымдарының, өнерпаздарының қатысуымен өтетін болады. Бұны да Ақжайық телеарнасынан тікелей эфирден біздің өңіріміздің жұртшылығы толықтай тамашалай алады. Рахмет назарларыңызға. Ерлан Ерсайынұлы, Серік Ерболатұлы, толық ақпарат бергендеріңіз үшін рахмет. Айтар қосарларыңыз болса? Енді барлық қала тұрғындарының қала мерекесін тойлауға белсене қатысуға шақырамыз. Сонымен қатар қазіргі уақытта даршамыздың бәрімізге бірдей үндеу, бұл бір қала, бір шаңырақ деген үндеуменен баршамызда осы қала күнін жақсы көңіл күйде тойлап, әрбір отбасына бақыт, береке, ырыс, ынтымақ тілегім келеді. Құрметті спикерлер, арнайы уақыт бөліп алаңымызға келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Тікелей эфирде жұмысымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше, күн жақсы.